Құрметті халқым, елім, қазір мен түнгі сағат 11, маған қазір мынандай сообщение келіп отыр, мынандай видео. Менің баламның атын жамылып, міне, мына номердегі қанішер, қандай қанішер болса да, құдайдан тапқыр қандай адам болса да, менің баламның атын жамылып, сбор жинап отыр. Бұл бір мошенник, сенбеңіздер, ешқандай ақша салмаңыздар. Менің жерде жатқан баламды тыныш қойыңыздар. Мен тауып алып, сотқа беремін бұны, тыныш қоймаймын. Несі бар менің баламда? Қаншама адамдар жүр ғой, қаншама балдар бар жер бетінде, соларда неге сбор жинамайды? Несі бар менің баламда сбор жинап? Ешқашан да сенбеңіздер. Мынандай мошенниктер енді жердің астында жатқан балдардан пайдаланып отырмасын да. И так өзім қан жұтып отырғанымда, қан одан сайын жүрегімді тас жырмаған, тыныш жүріңдер. Қандай хақларың бар мені, баламды былай қинауға?